Қайырлы таң, қымбатты оқырмандарым. Таңғы настройкаларға, таңғы әдемі бүгінгі эфирімізге қош келдіңіздер. Кішкене ғана өзімнің әңгімемді айтып, одан кейін таңғы бүгінгі күнге күш-қуат беретін әдемі медитацияға сіздерді шақырамын. Күнделікті жұмыс күндері менімен бірге таңғы эфирде бірге болғандарыңызды қалаймын. Себебі менен көп адамдар сұрап жатады. Өмірімді қалай өзгертем, жалқаулық басып кетті, кім маған көмектеседі, емшіге бардым, балшыға бардым, психологқа бардым, нумерологқа бардым, астрологқа бардым, не дейді жаңағы, сюцияға бардым, акцес барға бардым, радологияға бардым, білмеймін, не түрлі қазір, істемегенім жоқ, феншуй істедім, ананы оқыдым, мынаны оқыдым, кітап оқыдым, семинарға бардым, түк маған ешкім көмектеспейді, маған не істе дейсіз деп сұрақ қойып жатады. Бұл әлемде ешкім, егер өзіңізге өзіңіз көмектесе алмаймын десеңіз, ешкім сізге көмектесе алмайды. Сосын бәріміздің ойымызда бір ғажайып бірдеңке келіп, өмірімді тарс еткізіп өзгертіп тастаса екен деп армандаймыз. Даже менің өзімді ауылда Қошмамбетте отырған Құралай бүгін міне бәйтеректің жанына, Астанаға, басқалаға көшіп келіпті деген бір, сіздер ойлайсыздар, ғажайып, мені бір ғажап бір күш алды да мына жерге алып келді. Шынымен ол ғажап күш, бірақ күнделікті еңбек. Күнделікті осылай мен неге тікелей эфирлерге, таңғы эфирлерге шығып жүрмін? Себебі күнделікті по крупице өзіңіз жинап аласыз. 40 жыл, 30 жыл шашып тастаған өміріңізді ақырындап қадам-қадаммен күнделікті ой-санамен жинап аласыз. Басқаша амал жоқ. Бір жаңағы аға келеді, тәте келеді, Алладин келеді, немесе бутылкадан джин шығады, сізді алып келеді деген ол ертегі. Ал енді адам өзін кішкентай-кішкентай крупицалармен жинап алады. Ақырындап қана. Бірақ күнде сіз нумерологияға бардыңыз, бірақ күнде сіз жаңағы бірдеңкеге бардыңыз, жаңағы бірақ күнде ертесінде сіз өзгеріп кете алмайсыз. Шынымен ондайдың бәрі көмектеседі адамға. Өзімнің де бармаған жерім, баспаған тауым жоқ. Бірақ өзім іштей жұмыс жасап бастаған кезде, күнделікті еңбектенген кезде, маған жаңағы бір қызбен кездесіп жатсақ, сол айтады маған, сіз деген Монғолиядан келдіңіз ба деп. Сосын, жоқ, мен Монғолиядан келген жоқпын десем, онда Қытайдан келдіңіз ба дейді. Сосын, жоқ, мен Қытайдан да келген жоқпын, мен ата-бабам да Қытайдан келген жоқ, мен бұрынғы местный Нарынкөлске жаңағы Нарынқолда туылған әке-шешемде, ата-әжелерімде, жеті атамда бүкіл бәрі сол албандар Нарынқолда туылған, ешкім ешқайда кетпеген деп сөйтіп түсіндіріп жатсам. Айтады, сіз деген жаңағы Монғолиядан келген, Қытайдан келген қыздар сияқты өте пысық, еңбекқор, таңнан кешке дейін еңбек ететін, шаршамайтын қызсыз дейді да, сон жаман болып қалдым. Сонда біздің жергілікті местный қазақтарымыздың жалқаулығын ашып қойғанына, паш еткеніне, көзіме көрініп тұратынына өте қатты қиналып қалдым. Сондықтан еңбектену керек. Еңбек бәрін жеңбек деп бекер айтпаған. Еңбектенуіміз осындай күнделікті біраз неден шығады. Енді кеше мен жылдамдық туралы айтқан болатынмын. Өте қатты 5-ші скорспен жаңағы 200-бен жүргізіп келе жатқан кезде біз баланы да көрмейміз, басқаны да көрмейміз. Жаңағы бір жылдамдыққа қосылып алғанбыз. Жаңа кредит төлеу керек, квартплата төлеу керек, жұмыс істеу керек, елден қалмау керек, қонаққа бару керек, қонақтан келу керек, үйге қонақ шақыру керек деген секілді. Сол кезде баламыздың қалай өсіп жатқанын, айналада не болып жатқанын түсінбейміз. Уже бір күні пенсияға шыққан кезде қарасақ, баламыз 25-ке келген, уже тәрбиеленіп алған, уже өзіміз тәрбиелеп жатыр, ес жоқ, ми жоқ, уже шаршап отырамыз. Себебі өте қатты жылдамдықта отырған адам жан жағын даже сындыруға уақыт жоқ. Жан жағын қарауға уақыт жоқ. Жаңағы жусанның иісі бәйшешектің гүлі емес, тіпті өзінің бетін айнаға қарауға уақыт жоқ. Мен бұл нәрсені түсінгенім, мен енді көп практикаларды қолданым деп айтам, шетелге көп бардым. Сонда бір мына медитацияны, маған көп адамдар осы соңғы кезде медитацияны айтып жатсам, медитация деген кіре алмаймыз, түсінбейміз, ол не деп жатады, мен өзім де түсінбеймін. Ауылда отырған кезде оның не екенін әйтеуір қосып қоямын, тыңдаймын, бір миым тынышталған сияқты болады, кейде жылаймын, кейде күлемін деген секілді. Сонда ең бірінші практикаға барған кезде бізді мынандай прям тренердің даусымен орыс кісі медитацияны қосып қойды. Күнделікті, мысалы, түске дейін бір жарты сағат, түстен кейін жарты сағат сол сабақтарымыз болып жатқан кезде медитация жасадық. Басында бірінші күні мен өте қатты қиналдым. Просто отырасың и жаңағы вдох пен выдохыңды тексеріп отырасың.
мұрныңа суық ауа кіргенін, мұрныңнан жылы ауа шыққанын, просто өзің денеңді сол кезде мен түсіндім. Өзіммен өзім қалғым келмейтінін, өзімнің миымды вообще қабылдағым келмейтінін. Сосын біраз уақыттан кейін, уже 2-3 сағаттарды жасап жатқан кезде, ертесі күндері мен ой ойлап бастадым. Мен өзімнің миымды фильтровать етемін деп па, миымды шеттен бақылап бастадым. Оказывается, біз бір айналған ойды ойлай береді екенбіз. Одно и то же, одно и то же. Мысалы, сол семинарға, сол ретритқа, сол сабаққа мен бір запроспен бардым ғой, өмірімнің қандай да бір ситуациясымен сол кезде. Сонда қанша 3 сағат отырсам да медитацияда, мен только өзімнің өмірімді ойлап отырады екенмін. Бірақ қана сұрақ. Мен неге бүйтіп айтпадым, ол неге бүйтіп айтты? Мен неге бүйтіп істемедім, ол неге бүйтіп істеді? Мен неге ананы сатпадым, неге оны саттым? Мен неге одно и то же. Тағы біраз уақытқа өткеннен кейін, енді семинар болады, сабақ болады, адамның миы кәдімгідей жаңағы осознанность ашыла бастайды. Зейін дейді ғой қазақша, зейінің ашылады, бір озарение келеді. Қазір мына модный сөз, инсайттар алып жатасың. И бір кезде бір медитацияда отырған кезде түсінгенім, мына адамның енді ойлайтыны ары кетсе тамақ пен төсек комфорт. Жақсы тамақ ішсем, жақсы киім кисем, жақсы өмір сүрсем, ешкім мазамды алмаса, ұйықтай берсем, тәтті тамақ ішсем дегене. Вот өзімше мен енді қанша жылдар бойы ойлап жүремін ғой, сондай прям ақылды, жаңағы туыстарымның қамын ойлаған, бала туған, мықты әйел, аяулы жар, жоқ. Қарапайым өзімнің миымды зерттеген кезде ойлайтынның бәрі комфорт. Ешкім маған мазамды алмаса, ешкім маған тиіспесе, өзім жатсам, өзім өмір сүрсем, тамағым тәтті болса, киімім жақсы болса деген секілді. Енді айналып келгенде ойларымды общий мен айтып отырмын. Общий ойларым бәрі соған ғана кеп тіреледі екен. Қаншама мен мына сыртымнан өзімше болып, жаңағы туыстарыма көмектесіп, жаңағы мықты қарындас, мықты қыз, жаңағы аяулы жар деген секілді өзімді сондай маскаларды киіп алсам да, ішкі әлемім тек қана сондай ойларды екен. Біраз уақыттан кейін жаңағы ойларды зерттеп бастасам өзімнің, мен тек өткен өмірді мұжи береді екен, мұжи береді екен, мұжи береді екен, сонда представляете, 24 сағат, ну енді ұйқыға бір 8 сағат кетсін, 16 сағат біз күні бойы ескі өмірді, мына бүкіл данышпандардың қазіргі сөйлеп жатқан здесь и сейчас, здесь и сейчас деген әңгімесінің барлығы мына өткен өмірді қазбау, болашақтан жаңағы қиял ертегіге кетіп қалмау, иә. Мына дәл қазіргі состояниенің кайфы жоқ екен. Мына здесь и сейчастың миға алатын эмоциясы жоқ екен. Эмоция деген не? Ағылшынша аударғанда энергия, motion, движение. Қазіргі данный состояниеміз двигаться етпей тұрады ғой. Кредитіміз төленбей тұрады, квартирамыз алынбай тұрады, күйеуге тимей тұрамыз, бала таппай тұрамыз. Данный момент здесь сейчас мы не хотим быть. Потому что дене энергия алмайды, тән, ағза энергия алмайды. Ағза ма мына не? Біздің етпен сүйегіміз. Сол үшін біз ескі өмірді мүжи береміз, мүжи береміз, мүжи береміз. Ол неге маған өйтіп айтты, мен неге ол күйеуге тидім, мен неге ол жаңағы баламды ұрыстым, неге мен анаған бүйтіп айтпадым, неге мен абысынымды өйтпедім, неге мен күйеуді құл, неге мен үйді сатпадым, неге мен жұмыс істемедім, неге мен бизнес ашпадым. Одан біз эмоция аламыз. Ну, хоть жақсы болсын, жаман болсын, өкініштің кейде оның өзі эмоция. Сонда біздің мидың ең жақсы көретін нәрсесі эмоция. Эмоция деген ол энергия, энергия алғысы келеді. Ал бізді кішкентай кезімізден қалай өсіреді? Ұлдарды да, қыздарды да. Аузыңды жап, жылама, құтырма, үніңді шығарма, вообще ана эмоцияңды шығарма деп үйретеді. Тем более біздің бала кездегі миым, енді бұрыннан бері осы бала кезді көп айтып жатырмын, сабақтарда да көп айтам. Бала 0 жастан 13 жасқа дейін өте қатты эмоциональный. Мына қалай мен самооценкамды көтерем десең, бала сияқты бол. Исақ пайғамбарда жаңа Библияда жазған ғой, өте как дети деп. Сонда біз балаларда өте керемет күлкі бар, самооценкалар өте жоғары. Енді пока таптап кішкентай кезден ұрып нетпесе, но 7 жасқа дейін балаға қарасаң, ол өзің білгенін жасайды, самооценкасы өте жоғары. Балалардан үйренуіміз керек, оларда эмоция бар.
біз сол таптаймыз, енді біздің әке-шешелеріміз Советский Союзда өскен, олардың уақыты болмаған бізге, таңертең кешет, кешке келет, қасына жақындасаң барар дейді, жаңа көзіме көрінбе, сабағыңды оқы, немесе жаңа манипулирование, қорқыныш, жақсы оқымасаң үйден қуып жіберем, жақсы оқымасаң осындай боласың, менің балам болмайсың, ана біреуге беріп жіберем, мына біреуге беріп жіберем, интернатқа өткізіп жіберем. Әйтеуір сондай бір страхтармен баланың миы қандай, ол любой эмоцияны қабылдайды. Бізге мүмкін жаңағы өзімізді өзіміз енді оправдать етеміз, тамақ пісіріп жатырмыз, жұмыстан келдік, шаршап жатырмыз, бар шығар дейміз. А бала біздің алдындағы үлкен адам, жаңағы табақтай бір авторитетный әке немесе шеше, баланы жаңағыдай қуып жіберген кезде ол өте қатты әсер алады. Мысалы, қазақ неге балаңды бөтен үйге қондырма дейді. Мен мысалы көп жағдайда баламды, әсіресе кішкентай балаларымды басқа үйлерге қондырғым келмейді. Өте қатты туыс, өте қатты прям 1000% мен уверенный, өзінің әжесі, өзінің апасы, ол жерде бөтен адам жоқ деген секілді. Болмаса, мысалы, өзім кішкентай кезімдегі ойларымды білем. Жаңағы біздің тетяларымыз, ағаларымыз біреудің үйіне қонған кезде үлкен адам: «Ей, мынаның не, мынаның түрі не, мына шашы дода-дода», немесе «Мынау не, мына жерде жердің беті құсап жүр», немесе «Мынау не» деп бірдеңкені просто так ляп етіп, просто балаға қарап айтты ма, ол менің өмірімде өмір бақи қалып кеткен. Мен мысалы қанша психологқа бардым, или мынау мына бір қыздың аузы, мен өте мынандай яркий, ашық, даусым шәңкілдеген, сондай бір қалай айтсам екен, көңілді жүретін сондай бала болып өстім, сондай қыз болдым. Любой жерде гүл көрсем, мә, мына гүлді қараңдар, сондай бір эмоциямды деген жасыра алмайтын, қарқылдап күлетін, бақылдап сөйлейтін, иә, сонда мына біреу немене бақ-бақ етіп, деп өзімнің тетяларым болса да, ағаларым болса да, «Ей, кетші мына жерден сапылдамай», немесе «Аузыңды жапшы, сенің ақ даусың миымызды жеп қойды». И оның бәрі не болады? Оның бәрі менің жүрегіме, кішкентай қыздың жүрегіне комплекс болып жабылады, қорқыныш болып жабылады. Үлкен ағам, который үлкен әпкем, тетям мені жақсы көреді деп ойлайтын адам, меня никто не любит, мені ешкім жақсы көрмейді. Ол мида, ол үлкен даже мына тәнде, телода блоктар болып қалып кетеді. Осы медитациялар сол біздің тәніміздегі бір тыныштықты, расслабленияны әкеп береді. Кешегі жылдамдықты айтқан кезімде түсінбесеңіздер, Инстаграмда тұр, YouTube-қа да салам деп мұтып атырмын. Мына адамды кішкене тежейді, здесь и сейчасқа алып келеді. Күнделікті таңғы настройкалар, даже кешке де тыңдасаңыздар болады. Кешке любой менің YouTube каналымда медитациялар тұр, қосып қойып тыңдасаңыздар. Құран сүрелерін, Алланың 99 есімін адамды қайтеді, адамды жаңағы бірінші скорсқа түсіреді. Біздің кезінде ата-бабаларымыз сол жайлаудағы жусанның есін еске бақ медитацияға түсіп, осознаниесі ашылып, осы заманға осындай жерді бізге алып беріп, осындай өмірді алып келген. Қаншама балашаға туған баққан, салт дәстүрдің керемет бір озығын жасаған. Сол секілді біз қазір жылдамдықтың заманында кейде көп нәрсені байқалмай жатамыз. Ал енді кейбір «Жоқ, мен жылдамдықта жүрген жоқпын» деп кеше маған дайректке көп деген сұрақтар келеді. Мен үйде итаке сол гүлімді искеп, женский счастьеме гүл қойып, өзімді немен айналысарымды білмей, керісінше тормоз болып тоқтап қалған, елдің бәрінен қалып кеткен, елдің бәрі уже ұшып, ан жақта 5-ші курспен кетсе, мен үйде қалып қалған әйелмін дейді. Сіз қалып қалсаңыз, демек жаңағы мен айтқандай, бұл медитация сізге екі есе керек, мың есе керек. Күнделікті настрой мың есе керек. Себебі бағана айттым ғой, мен ең бірінші өзімнің миымды зерттеген кезде, ойларымды, санамды зерттеген кезде, мен тек қана бір ойды 16 сағат, сонда мен өзімнің миымды, өзімнің шығып жатқан энергиямды аяп кеттім. Мен түсінген кезде, что мен уже бір сағат бойы бір ойды мүжіп отқанымды түсінген кезде, біз мысалы жұмыс істеп жүреміз, жұмысқа кетіп бара жатамыз, бала бағып жатамыз, тамақ істеп жатамыз, миымызда не болып жатқанын білмейміз. Мысалы сіз тамақты жедіңіз, жедіңіз, енді ол сөзде ұяттық жоқ дейді, ішіңіз қатты ауырды, ішіңіз өткісі келіп тұр, а сіз ішіңізді шығармайсыз. Не болады? Сіздің ішіңізде ірейт, шірейт, уже операцияға дейін барады. Тура сол секілді мидың ішіне де қоқыстарды, жаңағыдай іріген-шіріген ақпараттарды үйіп қоямыз да, но выход жоқ деп демала алмаймыз, шығара алмаймыз, эмоциямызды шығара алмаймыз. Себебі мына айтып жатады, тауға барып айғайла, жастықтарды ұр деп, қазір неше түрлі бір техникаларды айтып жатады,
оның өзі де бізде мына шығара алмаймыз ешқандай эмоцияны. Миымыздың іші қоқыс болып кеткен, и бір 50-ге келген кезде не істейміз? Миымыз шіріп, шизофрения, келінмен алысып, келіннің басына шелек құйып, баланың басына проблеманы үйіп, ана қаусаған шал кемпір бір-бірімен алысып отырған это шизофрения. Ол өмірімізді жасай алмаған деген сөз. Мына мидағы қоқысты шығара алмаған қанша жылдан бері, ана 50 жыл, 60 жыл жиналып қалғанда енді міне айналамызға зиянымыз тиіп жатыр деген сөз. Сондықтан бұл медитациялар, күнделікті настройкалар, өзіңді жақсылыққа тәрбиелеу өте қажет. Үйде отырсаң да, декретте отырсаң да, тормоз болып артта қалсаң да, жылдамдықпен ұшып бара жатсаң да, любой адамға қажет. Күнделікті таңда бір 20 минут мен тыңдағыңыз келмесе, кез келген медитацияны өзіңізді маған сол енді қанша жыл осы семинарларда айтып келе жатырмын. Жаңа нұр деген семинарым осы карантиннің алдында болған. 7 медитациядан тұрған лекция, медитация, лекция, түсінген қыздарға соны алып кетіп, зейіні ашылып, сол жерде қабылдаған қыздарға енді өте көп нәтиже, өте көп керемет жаңағы старттар болды. Сондықтан медитацияны прям практиковать етуге мен сіздерге кеңес беремін. Сол кезде мен мысалы өзім бірінші өзім түсініп бастаған кезде, мен сол медитацияларды ең бірінші түсінген сол 2010 жылдарда мен ой ойлап бастадым. Мана ой маған керек па? Мысалы, мен түсіндім ғой, 2 сағат, 3 сағат, 8 күн одно и то же ойлап жүргенімді. Одно и то же бір миды мүжіп отырғанымды, мүжіп отырғанымды, мүжіп отырғанымды араластыра беремін, оны мына жағынан көремін, мына ракурстан көремін, айналдырып әкеп былай көремін, мен мынаны былай істемегенде қалай болар еді, мен мынаны былай істемегенде қалай болар еді, бүйткенде қалай болар еді деген секілді. Сосын тағы бір жаман ойым сол кездегі түсінген. Мен сол жаңағы тамақ пен төсек өзімнің комфортым. Ал адам қай кезде жетістікке жетеді? Жаңағы дүние боқ деп жатады, иә? Қарны тоқтық, қарғысы жоқтық аздырар адам баласын деп абай атамыз айтады. Материалдық дүниеге жармаспау керек деп айтып жатады, иә? Мына мидың ішіндегі сол боқ дүниені шығарған кезде, жаңағы төсек пен тамақты, комфортты, жаңағы өзіме бірдеңе керек, все мне обязаны, потребительский өмірді. Вот мне надо, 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 хочу, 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 әкел, әкел, чеше, әкел, ене маған әкел, күйеу маған әкел деген потребительский іштегі бір, енді қазақша айтсам, нағыз шайтанды өшірген кезде, вот успех сол кезде маған Құралай ханым ашылды. Сол кезде менің өмірімде жаңа идеялар, жаңа ақшалар, жаңа таныстар, жаңа достар пайда болды, жаңа өмір пайда болды. Қайда мен миыммен ой ойлап бастаған кезде. Оказывается, мен бұрын ой емес, просто эмоцияның кайфын миыма беріп жүреді екен. Кеше күннен өткен, даже ол жаман болса да, кеше біреумен ұрысып қалдым ба, соны мүжіп айта берем, мен неге оған бүйтіп айтпадым, бүйтіп айту керек еді, ол маған бүйтіп айтты, оңбаған неге маған өйтіп айтады, мен деген сондай, мен сондай. Сол жан жақтан кеп бір ситуацияны, даже елдер бар, который маған келеді, консультацияға қыздар келеді, 20 жыл бұрынғы историяны, 15 жыл бұрынғы, 25 жыл бұрынғы историяны мүжей береді, мүжей береді, мүжей береді, мүжей береді. Енді қараңыздар, өткен өмірде энергия жоқ. Энергия қай кезде бар? Приятный воспоминанияларда. Сен кішкентай детствоңда мамаң саған плюшевый ойыншық берді, немесе сені мамаң бір Москваға ертіп барды, әдемі көйлек сатып алып берді, и эмоция керемет. Ты просто воспоминаешь, вспоминаешь. Мысалы, біз бала шағамызбен отырамыз, 10 жыл бұрынғы Қошмамбетте үйде жаңағы қызымның бір есіктің алдындағы қағаздарды өртеп жіберіп пожар болғанын, мысалы, просто күлкілі. Енді пожар болған жоқ, но бәрі өшірдік, но сол кездегі жаңа талшынның түрі, сол кездегі бір күлкілі оқиғалар, өзімнің бауырларым мен кездескен кездегі баяғы Нарынқолдағы бір историялар, бұл адамды жаңағыдай бауырмалдыққа тәрбиелейді, туыстыққа тәрбиелейді, туған жеріне, еліңе деген. Мен неге қазір қыздарым біреу Америкаға кетіп жатыр, біреу Европада отырып, сондай ескерткіштермен, альбомдармен, суреттермен естерінде қалсын. Елдің, отанның, ата-ананың осы бір тәтті сезімі, отбасылық сезім есте қалсын деп сондай дүниені айтамын. Себебі ол керемет воспоминаниялар. Ал енді жаңағы банкрот болып қалғаның, енең басына шелек кигізгенің, күйеуіңді қуып жібергенің, немесе күйеуің сені қуып жібергені, білмеймін, любой ситуация, енді жаман ситуацияларда бар, ауырып қалғаны, баланы жоғалтып алғаны, угроза болғаны, жаңағы выкидыш болғаны, оның бәрі саған тек у. Вот прими, что у, саған қазір стаканмен у берсе, сен ішесің ба? Сен
все, что, білмеймін, әкеңнің сөзін айтасың, өлгендегі сөзіңді айтасың, жылайсың, құлайсың, бүкіл ақшаңды берсің, ана ұрды ішпейсің. Е? Бүкіл өміріңді ауыстырасың. Пожалуйста, аная берем деп тұрған адамның аяғын жалайсың. Ешкім демейді, мен өмір сүргім келеді деп, е? Ал неге біз өзіміздің өміріміздің уын іше береміз? Кешегі 20 жыл бұрынғы, 10 жыл бұрынғы уды іше береміз, жұта береміз күнделікті. Ол миға у. Ол асқазанға у болмаса да, денеге ол өмір сүріп, әйтеуір 70-ке дейін, 80-ке дейін өмір сүрсең де, ол миға прям қажет емес у. Ол уды прям алып, вот ми деген ой ойлау деген, саналы өмір сүру деген, кәдімгі миға фильтр қойып бастау керек. Бірденге келді ма баяғы күйеуің сені тастап кеткені, немесе балаңды выкидыш болғаны есіңе түсті ма? Просто убирай. Оны как урок ретінде, опыт ретінде, мені үйреткен, мені көтерген, енді Алланың берген сынағы, сол кездегі бір сәт деп алды, просто убирай, шетке қойды, жақсы сөздерді ойла, жақсы ойды, тәтті ойды, то, что тебе эмоция келетін. Енді көп адамдар өкінішпен өмір сүрмесе де, менің өзімнің ашыпкім көп жағдайда, мен болашақпен өмір сүрген екем. Мен енді оны да сіздерге көп үйреттім, е? Мысалы, армандар карта жасау, армандау, үмітте, ол жақсы, оның да эмоциясы жақсы. Ертеңгі күннен, ертеңгі бір, мен үй алам, мен бақытты болам деген ол өте керемет, ол миға керемет программа. Біздің миымыз нені ойлаймыз, соны әкеп береді. Бірақ кейде ол сәтте де қалып кететініміз бар. Күні бойы оны крутить етіп едіп, мына реальный өмірді ұмытып кететініміз бар. Оның да эмоциясы тәтті. Балаңның мектепке барып жатқаны, күйеуге шығып жатқаны, эмоциясы өте керемет адам, күш алады да, алға басуға, мотивация алады, еңбек етуге, мысалы, бизнесті, любой компанияны, мысалы, Ритц Карлтонды салар кезде. Ең бірінші ол сеть по всему миру, як, отель. Оны кім ойлады? Оның хозяйыны просто ойлады. Миында, ой, армандады. Мен жаңа осындай отель салам. Өте керемет элитный мықты ішінде мынандай болды ой ойлады. Сосын архитектор, дизайнер, анау мынау бүкіл адамдармен кеңес, оның макетін жасады, несін дизайн жасады, архитектурасын жасады. Ол потом дүниеге келді. Сол секілді болашақтан ол энергия алып, сол эмоциямен, сол күшпен, эмоция деген сөзді айтып тұрмын, энергия движение, сол күшпен ол алға жылжыды. Ол күш бізді, мені де көп жылдар жылжытқан осы күш. Бірақ мына здесь и сейчастың осы қазіргі сәттен эмоцияны алып үйрену ең бірінші біздің айналамызға үлкен күш. Күйеуімізге, баламызға, туысымызға, мамамызға бәріне. Бізде неге отношениялармен қора болып жатады? Неге біз бауырымызбен алысамыз, шешемізбен алысамыз, басқамен алысамыз? Себебі біз оларға эмоция бермейміз. Өзімізді бермейміз. Күйеуге тидік па? Ойлаймыз, күйеу бізге беру керек бәрін деп. И ол эмоцияны бермейміз. Сосын оның қабағы шытылады, и біз түсінбейміз. Мынау не жақтырмай отыр? Тамағын бердім, чайын бердім, күйеуге тидім, төсегінде жатырмын. Бұл не мен тырысып-пырысып, неге мен бұны жамандай береді? Неге мен бұл аяғын қисық дейді, көзін қисық дейді? Неге мен бұл мен менсінбейді? Эмоция бермейміз. Не живем здесь и сейчас. Или өткен өмірге кетіп қағамыз, осы албастыға бекер тидім, ана кластасыма тию керек еді, көршіме тию керек еді деген эмоциямен жүреміз. Соған тисек, как будто күшті болып кететін сияқты. Бұл кетпейді. Асқартау алыстан айбатты, жақыннан қотыр тас дейді. Любой мықты деген осы басы алтын арты күміс адамды алып келсе де, егер сен қазір данный момент жақсы өмір өзіңе, өзіңмен өзің бола алмасаң, қандай жаңа Брэд Питті қасыңа әкеп қойса да, Анджелина Джолидің күйеуінің аты кім еді, әкеп қойса да, сен ол жерден бірдеңе тауып аласың. Ол да сені жақтырмай отырды, сен де оны жақтырмай отырасың. Себебі сол. Үйрену керек, қазіргі сәттен эмоциялы үйрену керек. Ол үшін, бірақ күнде мен айта салдым екен, от деп нетемес, менің өзіме ол жылдар бойғы техника, жылдар бойғы еңбек. Күнделікті осындай, мен сіздерге осы айтып жатқан музыканы қосып қоям, өзімнің дауысыммен, өзім сөзіммен, өзімнің осы әңгімелеріммен сіздерді осы сәтке қаз қайтарып жатырмын. Осы сәттің керемет екеніне, дәл қазір. Айналаңызға қарап, өзіңіздің мейлі 5 квадрат кухняда отырсаңыз да, 3 квадрат үйде отырсаңыз да, қай жерде отырсаңыз да, прям өзіңіздің айналаңызға қарап, мен кешеден бері айтып жатырмын ғой, люблю, благодарю. Айналаңызға қарап, далада отырмағаныңызға. Әдемі үйде, әдемі жерде, аман есен, 12 мүшеңіз сау, отырғаныңызға, осы сәтті бағалап, осы сәттен энергия алып бастыңыз. Мен күріш тазылап отсам, күріштен энергия алам. Рахмет айтам.
осы күріштердің маған болғанына, аузымнан нәтижені сатып алып келем ба, аузымнан ақмай ағызып отырған Аллама рахмет айтып, балам күліп келе жатыр ма, вот ол сол қазіргі моменттен энергия алу, эмоция алу. Сонда сіз балаңызға да эмоцияны беріп тастадыңыз, дозасын. Күйеуіңіз келді ма, ең бірінші 3 минут қарсы алған, эмоция айтқылайтын минут. Бұл енді керемет техника. Әлия Назарбаеваның парақшасынан оқығам. Прям керемет енді. Мен бұны бұрыннан да сол постарда жазған болатын. Күйеу есіктен кірді ма, вот ансамбльмен, музыкамен прям жарқыраған көзбен күтіп алу керек. Мен бір өзі күлкілі постым болған, егер төменнен табалсам, соны бүгін қояйын. Күйеу кірген кезде күйеудің көзіне қарасаңыз, ол вообще қайда кетерін білмей қалады. Шатасып, бұтысып, кілтін жоғалтып, не істерін білмей қалады. Вот ең алғашқы кездесу күндегі. Кешке жұмыстан келді ма, вот бірінші сәт, бірінші момент это эмоция атқылайтын момент. Біз ол кезде не істейміз, кухняда бірдеңе тура батамыз, ана жақта тоңқайып атамыз, мына жақта бүйтіп атамыз. Неге құдаларды шашумен қарсы алады? Эмоция. Ана өзін жақсы көрсеткісі келеді, оларды жақсы қабылдағысы келеді. Неге президенттерді хлеб солмен жаңағы тумен гимнмен күтіп алады? Вот сөйтіп күтіп алып үйрену керек. Отан отбасынан басталады. Отанда істеліп жатқан керемет ритуалдарды, керемет техникаларды, керемет нәрселерді, сол бай патшалардың жасап жатқанын алып үйрену керек. Неге корольдар, королева, Англияның королевасы 100 жыл править етіп жатыр? Потому что өмірінің бәрі ритуал. Каждый нәрсені баласын күтіп алса да, не істесе де, ол уже ата тегімен неге тектілік деп айтады. Бүкіл өзінің эмоцияларын басып, минустары болса да бұл әлемде, өте сондай бір тектілігін сақтап отқан. Тектілік қазіргі сәттен басталады. Жаңағындай шашың дода-дода болып біреумен ұрсысып жүрген емес, сенің әрбір сөзіңді қадағалау, саналы түрде өмір сүру, өзіңді қазіргі сәттен эмоцияны ала бастау. Енді қазір мынандай медитация жасайын, что-то медитацияны ойламаппын. Қазір ойыма келген медитацияны сізге жасайын. Аяғыңызды, екі аяғыңызды отырсаңыз жерге тигізіп отырыңыз, прям жерде екі аяқтап нықтырыңыз. Жатсаңыз, прям шалқайып бүкіл денеңіз симметрично, екі алақаныңызды аспанға қойып, отырсаңыз екі алақаныңызды алдыңызға қойып, отырыңыз және позвоночник, мына орындықта отырсаңыз, орындықтың түбіне отырыңыз прям. 45 градус болып, прям тіп-тік отырыңыз, 90 градус болып. Тіп-тік отырыңыз, мына басыңыздан как будто бы бір күш жоғары тартып атқан секілді. Позвоночнигіңізді жоғары қарай бір тартылып отқан секілді. Омыртқаны жоғары тартыңыз. Деп. И тіп-тік. Тіп-тік отырыңыз. И терең демалыңыз. Вдох. Выдох. Келесі демалысыңызды одан да төменірек, одан да ниже, одан да чуть глубже. Тағы да үшінші рет. Терең. Вдох. Выдох. Мына демалып жатқан кезде есінесеңіз, көзіңізден жас шықса, значит, расслабились. Бұл эфирді сақтап қоямын. Бұдан кейін де осы дауыспен, осы күшпен прям тағы да бір рет терең демалу арқылы өзіңізді бір жақсы, бір сабырлы, сабаз, беймарал дейді ол қазақша, сондай қалыптастыңыз. Екі аяғыңызды сезініңіз. Қолдарыңызды, оң қолыңызды, сол қолыңызды сезініңіз. Жағыңыз төмен түсіп тұрсын. Тісіңіз треспесін. Тағы да терең демалыңыз. Көздеріңіздің айналасы бос болсын. Прям зрачки дейді ғой, көзіңіздің қарасына дейін сезініңіз. Қастарыңыз қатайып тұрмасын. Мына жерде ана бәрін қысып алған XYZ-тіңіздің бәрін алып тастаңыз. Құлақтарыңыз, мойныңыз, жауырыныңыз бәрі бос, әдемі қалыпта тұрыңыз. Енді терең демалып көзіңізді жұмыңыз. Әдемі бір есікке келдіңіз. Есікті ашып, ішке кірсеңіз ұзын коридор екен. Коридормен тіке келе жатсыз. Коридордың түбінде тағы бір есік тұр.
есікті ашсаңыз, ішінде көп көйлектерлініп тұр. Түрлі түсті, әр түрлі. Ішінен таңдап, ұнадау деген біреуін алыңызды, айнаның алдына келіп, киіп көріңіз. Кидіңіз түкте ұнаған жоқ. Бойыңызға да, түріңізге де, келбетіңізге де ұнамай тұр. Менікі емес бұл көйлек. Еш жері ұнамайды. Қандай сезімде болдыңыз? Қандай эмоция қазір шығып тұр? Қай жеріңізде бұл эмоция? Ішіңіз ауырды ма? Айналды ма? Бір жүрегіңіздің ішінде бір жиіркенішті? Не майо? Бұл көйлек маған жараспайды. Мен кемес. Міне, осындай эмоцияларды, осындай талғамды, талғау білуді, ойды да осылай талғап үйрену керек. Мен кемес. Осы бір жиіркенішті ойларды, сізге жараспайтын, сізге келмейтін ойларды, кигіңіз келмеген көйлек секілді, ұнатпайтын көйлек секілді шешіп тастаңыз. Дәл қазір сіздің өміріңізде күнделікті айналып жатқан қандай ой бар? Дәл осы көйлек секілді бойыңыздан сыпырып тастаңызда, қайтадан орнына алып, есікті тарс еткізіп жауып, қайтадан коридормен қайтыңыз. Терең демалыңыз, көздерімізді ашпаймыз. Бұл есіктен шығып, екінші есікке келсеңіз, әдемі, алтынмен көмкерілген, керемет өзіңізге ұнайтын әппақ есік тұр. Тұтқасы да керемет. Ұстап ашып кірдіңіз. Тағы да ұзын коридормен түптегі есікке қарай кетіп бара жатсыз. Бұл есік алдыңғы есіктен де әдемі. Аштыңыз, кірдіңіз. Бұл бөлменің ішінде де тура бағанағыдай өте көп көйлектерлініп тұр. Бұл көйлектің ішінен көзіңізге ұнаған біреуін алдыңыз. Ақырын айнаның алдына барып киіп алдыңыз. Ұнады. Керемет. Бір көргеннен құйып қойғандай, сізге арнап тігілгендей. Жарасып тұр. Әдемі, гүлі де, тігілген моделі де бәрі сізге. Сізді бұрынғыдан да сымбаттырақ қып, бұрынғыдан да әдемі қып көрсетіп тұр. Енді супер керемет сөз жоқ. Қандай эмоция сезініп тұрсыз? Ұнайды. Бір сөзбен айтқанда ұнайды. Денеңіздің өзі шымырлап, өзіңізді жақсы көріп, өзіңізді ұнатып, билеп, ары-бері көлбеңдеп, мен осыны аламын. Ұнайды. Мен бұл көйлекпен бұдан да әдемі болам. Бұдан да мені адамдарға жақсы көрінем, мені жақсы көретін болады. Өзімді өзім жақсы көретін болам. Міне, осы сезім. Адамның ойлары да осы сезім. Жиіркенішті ойлар бізге жақпайтын, бізді жақсылыққа әкелмейтін ойлар ешқашан бізге жарасқан емес. Ұнатпайтын жаман, кигіміз келмеген көйлекті киіп алған секілді болып жүреміз. Сол үшін біз айналадағы адамдарға ұнамаймыз. Олар бізге сүйсіне қарамайды, жақсы көре қарамайды. Себебі біз жақтырмайтын эмоциямен жаман эмоцияны шығарып, жаман энергияны шығарып тұрамыз. Эмоция деген энергия, motion, движение. Энергияның қозғалысы. Эмоция деген сөз. Сіз қандай эмоция шығарасыз, айналасыз солай қабылдайды. Энергия деген сөзді көп адамдар түсінбейді екен, сол үшін мен бүгін түбіне тереңірек барып түсіндіріп жатырмын. Энергиямды қайтем, энергиямды қалай көтерем деген сұрақтар өте көп. Энергия деген ол сіздің эмоцияңыз, көңіл күйіңіз. Сіздің қазіргі қалыпты жағдайыңыз. Сіздің ойыңызда, миыңызда, санаңызда ойлар болса, сіз сол уды шығарып жатсыз. Сол үшін күйеуіңіз қасыңызға жатқысы келмейді. Сол үшін балаларыңыз сізбен сөйлескісі келмейді. Сол үшін сізде дос жоқ мүмкін.
Сол үшін сізде қазір кредит, сол үшін сізде айналады адамдар сізді жақтырмайды. Ең бірінші, өзімізбен айналысуымыз керек, өзімізді жөндеуіміз керек деген міне осы ойлардан. Ал енді көздеріңіз жұмық болса ашамыз. Жаратушы маған осындай бір керемет өмір бергесін, қасиет бергесін, осындай сөз, тіл, күш, сана бергесін. Және қаншама жылдардан бері еңбектеніп, өзімді өзім арпалысып өзіммен осы күнге жеткендіктен, өзімнен кейінгі сіңірлерімде шатасып жүрген, адасып жүрген, қиналып жүрген, сұрақтарына жауап ала алмай жүрген, мүмкін менің бір ауыз әңгімемнен өмірлерін құрап алар деп сенімдімін. Себебі хаттар өте көп. Өзгердім, өстім, құлап жатыр едім, тұрдым, жиналдым, етек жеңімді жинадым деген сіңірлерім өте көп. Сондықтан айта берем. Күнделікті менімен қосылыңыздар. Бұл күнделікті еңбек. Бірақ күнде сен бір консультацияға бара салдым, семинарға бара салдым, кітапты оқи салдым деп өзгеріп кету мүмкін емес. Күнделікті өзіңмен еңбек ету керек. Бұл ойлардың бәрі сізді алға жетелейтін. Санаңыздағы сасық ойларды, пасық ойларды, у ойларды өшіретін. Орнына таза, гүл, әдемі, саналы, енді орысша айтқанда озарениелерді әкелетін, инсайттарды әкелетін, өз өміріңізді өзіңіз жасай алатындай, өзіңіздің өміріңізге өзіңіз күшіңіз жететіндей ойлар. Себебі мен жеттім, сіз де жетесіз. Мен сол қарапайым сіз секілді қиналып отырған, жылап отырған сол қалыптан өзімді өзім тұрғыздым. Енді өмір ол өзен дейді, өзенде түрлі ағыстар болып жатады, толқындар болып жатады. Қазір де, кеше де, мүмкін әр жағдайда менің өмірімде де түрлі толқындар болып жатады. Ол толқындардың өзі тек мені өсіру үшін. Тек мені алдыға жетелеу үшін. Сіздерде де солай. Сондықтан қиындықты езе бермей, мұжи бермей, жаңа кәші қала бермей дейді ғой. Жаңа өмірге, жаңа көңілге, жаңа өзіміздің бір армандаған өмірімізге бірге барайық. Ал бисмилла рахман рахим, Алла тағала бізге бақ берсін, байлық берсін, денімізге саулық берсін, әлемді жайлап жатқанына індеттің беті қайтып, бейбіт заманда, тыныш заманда соғыс болмасын, жақсылық болсын, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Ел басқаратын азаматтарымыздың жүректеріне халыққа деген махаббат, халыққа деген сүйіспеншілік енсін, жүректеріне имандылық құйылсын, елімізден жемқорлық, жамандық кетсін. Бір-бірімізді көре алмаушылық, қызғаныштың бәрі жоқ болсын, мейірімді, бақытты, бір-бірімізге жылулық сыйлайтын күндіге жетейік. Балаларымыз мықты елде, әлемнің бір ондығына кіретін Қазақстанда өмір сүрсін. Қазақ еліміз өсе берсін, өне берсін. Алла тағалам сіздерге не сұрасаңыздар да үйіп төгіп бере берсін. Ұл сұрасаңыз ұл берсін, қыз сұрасаңыз қыз берсін. Үй сұрасаңыз үйлі күйлі етсін. Барлық жақсылықтар сізге үйіліп төгіліп келе берсін. Әумин, Аллаху акбар. Мен тәждің асыл ақиқаты деген бір 40 күндік эфир жасағам карантин кезінде. Одан кейін таңғы эфирлер болған 70 күндік. Бәйтеректің қасында жүгіріп жүрген кезде. Одан кейін тағы 40 күндік марафондар жасағам. Осы бір соңғы бір жылда мен көп нәрсе істедім. Сол кезде әрдайым ұл сұрағаныңызға ұл берсін, қыз сұрағаныңызға қыз берсін деп тілек айтатын. Сонда мына қыздар көп хат жазып жатады. 9 жыл көтере алмай жүрдім, 5 жыл көтере алмай жүрдім. 16 жыл балам 16-да бала туа алмай жүрдім, жасым 41-ден кейде. Просто сіздің эфирлеріңізге қол жайып отырып, YouTube-тан қайта-қайта сол батаны тілеп отырып, дейді, чай ішіп отырып, дәумен деп. Без эко, без ничего. Просто так Алла тағала бере салды, дейді. Сондықтан Алла ұлық, Алла берем десе, екі тастың ортасынан да береді. Мен бұрыннан айтам, маған вообще қандай только диагноз қоймады. Мен Камилядан кейін, Елданан 5 жылдан кейін тудым. Сонда жаңағы опущение матки, эндометриоз, бір бәле, қазір есіме түссе ұмытып қалдым көп, целый букет болезни. Бірақ мен айттым, менің жатырым бармағымның басына шығып кетсе де бала туғанмен. Алла ұлық, мен Аллаға сенемін деп. Так что ешкім шқайға шығып кеткен жоқ, міне көп балалы ананы көріп отырсыздар. Барлық қыз келіншектерге, ана болғысы келген қыз келіншектерге менің жолымды берсін, менің күшімді берсін, менің сенімімді берсін деп тілеймін.
сеніңіздер, Алла ұлық ол, ештеңкеге қарамайды. Айтып тұрмын ғой, ештеңкеге қарамайды. Тіпті маткаң жоқ болса, баланы үйіне әкеп береді. Асырап алыңыздар. Асырап алудың енді сауабы адамның жеті ұрпағын тазалайды, жеті атасын тазалайды. Сенің жеті ұрпағыңа деген сауап жазылады. Білмеймін, может, мәңгілік ұрпақтарыңа. Қалай өзің қарайсың балаға. Это не птичек покормить, деп баяғыда бір тәте айтқан. Сондықтан мейірімді болайық, бақытты болайық, әлем сізбен әдем болсын. Сау, саламат болыңыздар.